Және кеше ғана ерекше таныстық орын алған еді. Ескірмеген махаббат деп әндеткім келді, өйткені бір емес екі мәрте үміткер болып Сержанға келген Фатима студияға шықты. Және сол кезде біз білмейтін де сырлар ортаға шығып қалды. Оның барлығын жауабын алайық, Сержан. Қарсы болмасаңыз, ортаға келіңіз. Сержо, қош келдіңіз. Саламатсыз ба, тағы бір рет. Көңіл-күйіңізді енді сұрамасам да белгілі сияқты, бірақ дегенмен бағдарлама жалғасу керек. Және бәлкім Фатима кіріп келсе жарқырап, сіздің көңіл-күйіңіз одан әрі көтеріліп кете ме екен? Көтеріледі деген ойдам. Кездесу болды ма, болмады ма, оның барлығын біз Фатиманың өзінен сұрайық. Фатима, келіңіз, әңгімелесейік. Сержанды біраз уақыттан бері танимын, бірақ қыздарға гүл шоқтарын сыйласа, демек ұшқынның сөзсіз пайда болғаны. Фатима, қош келдіңіз. Өте әдемі болып тұрсыз. Гүл шоқтарда сізге жарасымды. Өте әдемі қызға, өте әдемі гүл. Бізде бір деген кепіз о, пашты. Сержан, Сержан, это очень романтично. Гүл шоқтарын алған болатын, кішкене қуанып қасын дегенімен қыз балаға гүл берген кезде бір андай приятно оқып болады ғой енді қызға сол сондай. Жарнамада гүлді көргенімде Гизаттан сұраған, бұл кімдікі десем, Сержандікі деді. Сол кезде мен ойланып қалдым, Сержан Фатимаға сыйлай ма, болмаса Жаннат ханымға сыйлай ма екен деп. Енді өзімнің сұрағыма жауапты алып отырмын. Фатима, сіз енді Сержанды танисыз. Бұндай қадамды күттіңіз бе? Енді өзі салмақты, сондай сабырлы, ұстамды жігіттердің бірі ғой. Оның үстіне өзін әскеремін деп айтады. Вообще күткен жоқпын. Мен таң қалдырып отырды қазір. Сержан. Солай ма? Кездесу болды, кездестік кеше. Эфирден кейін үйге барып, ұйықтап қалған болатын. Соны Фатиманың звонынан ояндым. Исыққа кеттім көріп болған негізінде. Өзі хабарласты сізге? Иә, звондады, қайдасың, не болып кетті деп. Мен енді бараса ұйықтап қаламын ғой, оның бәрін не сазла. Сосын Фатиманың звондағынан оянып қалдым, сұрадым қай жердесің, осындай жерде қазір шығамын дедім. Есікке баруым керек болған, бірақ үй ішіне түсіндіріп айттым, ертең бүгін кездесуім керекпін дедім. Сосын мамам, ой, онда Фатимамен кездесетін болсаң, онда келмей қой. На сегодня прощается деп, ертең асықпай келесің деп. Кездестік, отырдық, әңгімелестік, шай іштік, анан айттық, нан айттық. Андай не да? Впечатление деген қалай болды? Әсер. Әсер. Өзгерген да? Қатты. Бұрынғыда емес. Қай жаққа қарай өзгерді? Жақ жағына өзгерген. Ойлауы, сөйлеуі деген сияқты, өз-өзінің ұстауы деген сияқты, бәрі бір жақсы жағына өзгерген. Сондай ойшы. Менде үй ішін сұрап атырық, мамалары жалпы алдыңғы неде қарсы болмаған, бұда да қарсы емес. Сіз енді әкеңізді қатты тыңдайтын азаматтардың бірісі ғой, әкеңізді қандай ойда, не деп жатыр? Папам мен сөйлеспедім. Сөйлескен жоқпын. Бір эфирлерде айтқан болатын, не деп, сен менен сұрай өресін деп, сұрайсың әкем тыңдайым деп эфирде көп айтады кесін, сондықтан үлкен жігітсін, өзің шешім қабылдаш құрсын, араласпай қойын, сен бақытты болсаң болды мен үшін деген болатын, сол қазір шешім өзімде, бәрін өзім шешім. Дұрыс. Сондай. Фотоларымыз бар еді. Мен телефонды алып кетті. Алмат кетті жөрді. Қатысушылар, енді бұл гүл шоқтары тегіннен емес деп ойлаймын. Және бүгінде бір кездей соқпа, көптен бері келмей жүрген Жаннат ханымға үміткер келді. Демек, мәселе осымен жабылды деп ойлаймын, енді біз сіздерге тиіспейміз. Енді сырттай солай сияқты, іштегі сезімді енді біз айталмаймыз, ешкімнің жан дүниесін біліп жатқан жоқпыз. Мен орнымды ауыстырып алдым, кішкене жақыннан көріп отырайын, іштегі өнінде. Диана ханым, айтсам бұлама?
Ал енді сұрағыңыз бар ма, Жанат ханым? Ақыры микрофонды алған екенсіз. Жоқ байтарыңыз. Айтсам болма. Жарайды, шақап. Негіз, как девушка зашла, Жанат айты, жараспайды, жоқ, келіспейді, жоқ, жоқ, шықпайды. Мы вообще думаю симпатия со стороны жена, не со стороны Санджар. Кимдер сайт кез келмейтен баған айтуат тұғой өзі. Бізде бір кейін балған бізде, Сержан. Соған айтуатын, кимдерін сайт кез келмейді деп. Біздікі жақсы деп жатсызды, Жанат ханым. Біздер сайт кез келеміз. Жана, мен үміткеріммен сайт кез келдім ғой. Шын ғой. Мен Жанат ханымды қолдап қалып, болды енді әзілдеспейік деп жатсам, Жанат ханым мына жақта өзі бастап отыр. Иә, өзі бастап жатыр. Иә. Кімнің қандай? Әлия ханым, әпке, жоғары жаққа шығып кетіпсіз, төрдесіз. Иә, мен түсінбей қалдым да ауысыңдар дегенге. Не, Жанат әлі қызғанып отыр ғой үміткергесе де. Түк, Жанат, қойшы мен сені жақсы көретінім, әп әдемі келісіп отыр. Екеуі де джинсы киіп алған, несі бар? Гүл берсе де жарасып отыр. Енді менің айтатыным, бұндай шашыңды қараға бояп кеші. Жоқ, Әлия ханым, мен сізді түсінбей отырмын, сонда сіз мені қазір жақсы көрмей қалдыңыз ба? Неге біз бақыт тілемейміз, күнде ұрса береміз ба? Екеуі де жарасып отыр. Қоңырға боясам бола ма хотя бы? Ау, қара емес, қоңырға. Әли әпке, сізден рұқсат сұрап жатыр, қоңырға боясам бола ма? Не ұрсаң да, оғыл Сержан неге барғанда орамал тағып жүрші. Жоқ, негізі біреу боятпай қойсын саған, егер мен өзім айтсам, бояш деп. Түсінікті. Сержан неге маған бүгін қарсы шығып отырсың? Қарсы шығып жоқ, менде мен каждый, мысалға бір нәрсе істесем, Әли ханым бола ма деп сұрайды. Жоқ, мен просто өзім көңілімді. Әпкеміз қызық негізі, өз айтады шашынды боя дейді, одан кейін алып тастаса, сонда өзім білдейді. Нормально пікір айтса, маған қарсы шығып атыр. Жанат ханым. Сильно айтып жіберді, да, Сержан маған? Негізі, Сержан әзілі осы жерде хит болды, Рамазан. Негізі, печально деген біреу шықты бүгін. Это очень печально. Рома. Негізі, Әлия ханым, мен тыңдап жіберіңізші, негізі әрбір адам өзін не істесе керек, өзін біледі. Мысалы, кеше айтыватсыз, сіз тақырбас қызға келдің деп маған айтыватсыз да, е, кеше де айттыңыз, үміткер айнаға қарап келмей ма деп, негізі, әрқайсысынан тесіп отырасыз, сіз де кішкене айнаға қарап, былай өзіңізге қарап қойсаңыз, иә? Мен сенен қарағанда әдемімін деп ойлаймын. Сені бір андай басқаша балдарға ұқсатамын, ренжімеші, көгілдірге ұқсатамын. Рахмет. Әли әпке, қазір мен сізге ренжимін тағы да. Ескерту болсын, иә? Мәдениетті сақтайық. Сіз де өзіңіздің пікіріңізді айтып жатырсыз. Бұл жігіт те өзінің пікірін айтып жатыр. Ал енді Сержан мен Фатимаға қатысты пікірлер болса. Екі күннен бері Рамазанның жыны маған түсті ғой. Сіз бағанағанда барлығын жақсы көріп тұрған едіңіз ғой. Мен де адамның ғой, робот емесін, біреуді жек көрейін да. Адам кішкене айнаға қарап тұр. Иә. Рамазан бұл жерде Әлия ханым тесіп отырған жоқ қой кімге, Фатимаға. Тек шашыңның түсін өзгертсең әдемі болатын еді деді. Әлібек ата кеше айтты, сен тақырбас қызға келдің. Шашы қара болса қандай болады екен деген. Үміткерлер айнаға неге қарап келмейді дейді. Неге өзі айнаға қарамасқа да? Мен сенен қарағанда әдемімін, сен тоқырбасқа едің ғой қойшы. Блин, мына жер не үшін жан күйдіріп отырсың? Бір бірің ана жерде екеуің өте керемет жұпсыңдар. Мынандай Сержан ағаның бір бірінші рет көріп отырмын қыз баласына деген бір үйістіп бір басқаша сізбен көзқараспен қарап отыр да, бір екеуіңізден бір тәтті жұп шығатын сияқты негізі өз ойым. Міне осындай пікір болу керек, иә, айтылғасын. Ал Жалғас, әпшеңе қолдау бермейсің бе? Жоқ, әпкем мынандай да, шыны керек мына жерде басқалар сияқты екі сөйлемейді мына. Сразу ішінен шыққан бір ойынан, жүрегінен шыққан сөзді бір арам ой жоқ та, соны айта салады да басқалар сияқты. Жалғасын 200-ін көрсетіп отырсың, кеше ғана Жанат ханымды. Жарайды, бүгін 200-ді болған отыр едің, Сержан түсіріп, а қазір енді басқаша айтып отқан. 200-ді болған сайын, жарайды. Жарайды, бұл енді келесі жолы басқаларға айтпасын 200-дісін деп. Жарайды, рахмет. Иә, қатысушылар арасында осылай өзара дауласып алатыны бар. Тағы қандай кімнің пікірі бар? Арыстан пікір айтамын дейді. Әй, болды, стоп, аға. Негізі... Жалпы Әлия ханым. Әлия әпке. Әлия әпше. Кім, Рамазан ба? Микрофонға сөйлеңізші, онда өтініш, біз де істейік.
Я сильнее, чем ты. Ол менің аузымнан жүрегімнен шығып атқан сөз. Онда менде жүрегім шықты деп аузыма кейін айтайын. Айта бер. Сіздің дәрежеңізге мен түспей қойдым. Сен кеше ғана тақия үйдіріп, маған сөйлемей болды. Тыныштайықшы, Әлия әпке. Әлия әпке. Сол күні мас болып жүрген өтірік тақия кимей ақ қойсын. Өз көзіммен бір машинада келдім ғой, жыныма тимейсің. Түсінбедім. Болды, мен бұл мәселені ары қарай талқылағым да келмейді. Егер өз араларыңызда бір мәселе болса, оны эфирге шығарудың қажеті жоқ. Өз ара шешіп алыңыздар. Не дейді маған? Әлия әпке, сізге күннен күнге ескерту жасап жатырмыз. Өтініш, сыйлаңызшы. Және... Эфирден кейін сөйлесеміз, мен сенімен нормально сөйлесем. Әлия әпке, басыласыз ба? Өзің микрофонсыз маған боқтық сөздер айтып жатыр ғой, Диана ханым. Рамазан, неге? Жоқ, мысалы да? Дұрыс емес, олай біреудің жеке бетіне... Жай ғана мына кімнің Сержанның үміткерін қарашашпен көргім келді. Мен сізге жай айтып айттым. Кешеден бері, ана тоқырбас дедіңіз, анау мынандай дейсіз, сен мынандай дейсіз. Өндірікті тоқырбасыңызға келгенім? Шын ол, сіз неге олай түсіріп жатырсыз біреудің несін? Мен кімді түсірдім? Болған нәрсені айтып жатырмын ғой. Жоқ, сізге біреу солай айтса жақсы. Со, менікі пікір емес па, қарашашпен көргім келгені? Әлия әпке сабырға шақырайыншы. Не үшін, Рамазан маған қараш, болмайтын мәселені талқыламай қояқшы. Өткенді қазбалағым келмейді. Кім кімге үміткер болып келді. Болды, ол мәселе жабылды. Өтініш. Жеке басы кетіп отыр да, жеке басы. Жеке басыдағы мәселені өздеріңіз өз ара шешіп аласыздар, иә? Басқа пікір бар ма? Бірақ ұрыспайтын, даудамайға ұласпайтын, Фатимаға қатысты, Сержанға қатысты. Ербол. Жоқ, екеуіне қатысты емес. Сержан мен Фатимаға қатысты. Арыстан. Сержан мен Фатима кеше аты басқаша еді ғой, вроде. Сымбат деді. Фатима. Фатима, қош келдіңіз. Сержан братан, екеуің кәдімгі үйлесіп отырсыңдар, шыны керек. Бірақ шынымен мен Сержан ағаның жанында Фатиманы қарашаш көргім келеді менде. Өткені шынымен өзіне жарасатын сол секілді. Енді шаш үлгісін өзгерте ме, бояй ма, боямай ма оны Сержан екі өздері біліп шешіп жатар. Оған енді біз неше нәрсе айта алмаймыз. Сержан, бағдарламаның аяқталуына шектеулі санаулы минуттар қалды. Таныстық жалғаса ма, шашын не істейміз? Жалғаса. Ал шаш? Шаш тосын шешеміз. Құрметті көрермендер, бүгін өте нәтижелі күн болды деп есептеймін, өйткені Әсем өзінің үміткермен таныстығын жалғастырды. Жанат өзіне Ринат есімді азаматпен танысып, ол да сырласуға кездесуге барам деп шешім қабылдады. Ал алмасын мәселесін дүйсен бүгіні көрерменмен бірге шеше отырып, нәтижені жобада қала ма жоқ па бірге анықтайтын боламыз. Құрметті көрермен, демалыс күндеріңіз сәтті, жайдарлы өтсін. Біз сіздерді дүйсен бүгіні Еуразия бірінші арнасында сағат 12:00-де күтетін боламыз. Алыстамаңыз. Thank you.